Сәлем, достар! Сіздермен бүгін 6-шы сыныптың математика сабағын жалғастырамыз. 1-де 9-шы сабақ 181-ші есеп. Ауызша есептеңдер, 1-ші есеп 42 бүтін 142-ні бөлеміз 3-ке. Міне, осы бойынша сіздер шығарасыздар. Сонда 14 бүтін 114, келесі 42 бүтін 142-ні 7-ге бөлсек 6 бүтін 106, келесі 42 бүтін 142-ні 14-ке бөлгенде 3 бүтін 103. Қалғандарын стопқа қойып, түсініп жазып алыңыздар. Келесі 2-ші есеп, 182-ші есеп, жер экваторының радиусы 6378 километр. Жер экваторының ұзындығын табыңдар. Радиусы 182-ші есеп. Радиусы 6378 километр. Бізге ұзындығын табыңдар дейді. С деп белгілейміз. Сонда қанша километр деп қоямыз. Шешуі. Бірінші біз формуласын жазу керекпіз. Яғни жер экваторының ұзындығының формуласы С тең 2 пи р болады. Міне, осы бойынша С тең 2-нің өзін қоямыз. Пи бізде жуық шамамен 3 бүтін 114-ті білдіреді. Оған көбейтеміз 6378-ді. Сонда тең жуық шамамен алған кезде бұл жерде 400, яғни 40053 бүтін 184 километр деп жазамыз. Жауабы С тең 40053 километр. Келесі бізде екінші, мына жерде астында тұр, 183-ші есепті орындаймыз. Есептің берілгені сағаттың минут тілінің ұшы 1 сағатта ұзындығы 31,4 сантиметр шеңбер сызады. Сағаттың минуттық тілінің ұзындығы неше сантиметр? Енді бұл 183-ші есеп деп шығарамыз. Берілгені бойынша С, яғни ұзындығы бұл жерде тең 31,4 сантиметр. Ал радиусын табу керек бізге. Қанша сантиметр? Шешуі. Формуласы бізде С тең 2 пи р. Осы бойынша біз R-ді тауып аламыз. R-ді табу үшін С-ға бөлеміз 2 пи-ді. Енді орнына қояйық. R тең С-ның орнында бізде 31,4 сантиметр бар. Және бөлеміз 2-ге көбейтемін 3,114-ті. Сонда тең мына жерде 31,14 пен 3,114-ті қысқартамын. Сол кезде 31,14-ке 10-нан тиеді де тең 10 сантиметр бөлінген 2 болады. Сонда 10-ды 2-ге бөлсем 5 сантиметр. Жауабы сағаттың минуттық тілінің ұзындығы 5 сантиметр. Келесі 184-ші есеп, айдың диаметрі 3476 километр. Айдың экваторының ұзындығын табыңдар. Бірінші бізде 184-ші есептің бірінші есебі. Бұл жерде диаметрі D тең 3476 километр. Ал сыны бізге табу керек. Қанша километр? Шешуі. Формула бізде С тең пи көбейтілген Д болады. Сонда С тең 3,114 көбейту 3476 километр. Ал бұл тең болады. Бізде 10914 бүтін 164 километр болады. Тең деп жазамыз. Жауабы айдың экваторының ұзындығы 10914 бүтін 164 километр. Енді келесі біз екіншісін шығарайық.
екіншісінің берілгені киіз үй табанының диаметрі 8 метр. Киіз үй табанының ауданын табыңдар. Д тең 8 метр. Бізге С табанын табу керек. Қанша метр квадрат болады? Шешуі. Бізде формула бар. Р тең Д бөлінген 2. Яғни радиусты тауып алайық бірінші. Сонда 8 метрді бөлемін 2-ге тең 4 метр. Ал бізде ауданды табатын формула бар. Пи Р квадрат. Сонда пидің орны 3,14-ті қоямыз да. Р-дің орнында бізде 4 шықты. 4-тің квадраты болады. Сонда 3,14-ті көбейтеміз 16-ға. Сонда тең болады 50,24 метр квадрат. Жауабы киіз үй табанының ауданы 50,24 метр квадрат. Келесі бізде 185-ші есеп. Сіздер стопқа қойып, есепті түсініп, жазып алуды ұмытпаңыздар. Және де менің сабақтарым ұнап жатса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал мен сіздерге келесі мына жердегі 185-ші есепті көрсетемін. 185-ші есеп. Бұл жерде 1-18 суретте радиусы 15 мм. Яғни мына жері бізде 15 мм болып тұр. Шеңбер кескінделген. Шеңбер өзара тең 3 бөлікке бөлініп, оның бір бөлігі боялған. Мына жері боялып тұр. Енді шеңбердің боялған доғасының ұзындығын табыңдар. Сонда біз барлығын тауып алады екенбіз де, 3-ке бөле салады екенбіз. Сонда сол боялған бөлігінің ұзындығы шығады. Енді берілгені. Р тең 15 мм. С боялған қанша мм? Табу керек біз. Ең бірінші біз С-ның өзін тауып аламыз. Шешуі С-ны табу үшін 2 пи Р деген формуланы қолданамыз. 2-ге көбейтеміз. 3,14-ті оған көбейтеміз 15 мм-ді. Сонда тең 94,2 мм. Енді мен С боялған бөлігін табу керекпін. С-ны 3-ке бөле саламын. Сонда тең 94,2-ні бөлемін 3-ке. Сонда тең 31,4 мм шығады. Жауабы шеңбердің боялған доғасының ұзындығы 31,4 мм. Келесі 186-шы есеп. Велосипед доңғалағының диаметрі 60 см. Велосипед доңғалағы 5 айналым жасағанда қанша жерге барады? 186. Есептің берілгені бойынша D тең 60 см болып тұр. Ал N тең, яғни қанша айналым? Айналым саны бұл бізде 5 айналым. Енді С тең бізде пидің D-ға көбейтіндісі болады. Осы бойынша 3,14-ті көбейтеміз 60 сантиметрге. Сонда тең 188,4 сантиметр шығады. Енді мен осыны айналым санына көбейтем. 188,4 сантиметрді көбейтеміз 5-ге. Сонда тең 942 сантиметр. Ал бұл дегеніміз бізде тең 9 метр 42 сантиметрді білдіреді. Жауабы велосипед доңғалағы 5 айналым жасағанда 9 метр 42 сантиметр жерге барады. Жерге барады. Келесі бізде 187-ші есеп. 187-ші есепке қараймыз. Есептің берілгені. Гүл егілген гүлзардың дөңгелек жиегінің ұзындығы 18,84 метр. Гүлзардың ауданын табыңдар. Берілгені бойынша С тең 18,84 метр. С тең қанша метр квадрат? Шешуі С-ны табу үшін 2 пи Р формуласын пайдаланамыз.
R-ді табу үшін сыны бөлеміз 2 пиға. Сонда тең 18,84 метр бөлінген 2 көбейту 3,14 болады. 18,84 пен 3,14-ді қысқартамыз. Сонда 6 метр, себебі 6-дан тиеді, бөлеміз 2-ге. Сонда тең 3 метр болады. Енді бізге ауданын табу керек. Бұл жерде біз радиусын таптық. Енді ауданын табу үшін πr квадрат болады. Сонда тең 3,14-ді көбейтеміз 3-тің квадратына. Сонда тең 9-ға көбейтеміз. 9-ға көбейтсек 28,126 метр квадрат болады. Жауабы Гүлзардың ауданы 28,126 метр квадрат. Келесі 188-ші есеп амалдарды орындаңдар дейді. Мына жерде кішкене түсін өзгертейік, осындай қызылдау түске жазайық. Енді бізде бірінші амал бұл әрине бөлу болады. Бірінші есептің бірінші амалы бұл бөлеміз. Бағанды түрде бөлейік. 6,178. Немесе мен бірден жазып кете беремін, сіздер түсініп жазып отырыңыздар. 5,16-ға бөлеміз, сонда тең 1,2 шығады. Енді келесі екінші амал, бізде тағы мына жерде көбейту бар. Соны көбейтеміз, 41,14-ке көбейтеміз 2-ні. Сонда тең 82,18 болады. Енді бізде үшінші амал бар. Ол 100-ден бірінші шыққан санды алып тастаймыз. 100-ден аламыз, 1,12-ні, сонда тең 98,18 шығады. Төртінші амал, осы 98,18-ден аламын 82,18-ді, сонда тең 16 болады. Жауабы тең 16. Келесі екінші есеп бойынша, бұл жерде бірінші амал, бұл әрине бізде жақшаның іші. Сонда 13,67-ден аламын 9,99-ді. Тең 3,68 болады. Келесі екінші амал осы шыққан 3,1-ші, енді екінші амал 3,68-ді бөлеміз 2,13-ке. Сонда тең 1,6 болады. Келесі үшінші амал. Үшінші амал бізде. Көбейту. Мына жерде көбейту. 6,105-ге көбейтеміз 4-ті. Сонда тең 24,2 болады. Келесі төртінші амал бізде қосамыз. Мына жерде 24,2-ге қосамыз 1,6-ны. Сонда тең 25,8 болады. Келесі үшінші есеп, бірінші амалы. Бұл бізде бірінші әрине ол жақшаның іші. Сонда 4,191-ден аламыз 3,163-ді. Тең 1,128 болады. Енді екіншісі, осы 1,128 көбейтеміз 10-ға. Бір үтірді жылжыта саламыз, сонда 12,18 болады. Келесі үшінші амал бұл 12,195-ден аламыз 12,18-ді, сонда тең 0,115 болады. Келесі төртіншісі бізде, бұл жерде бірінші амал жақшаның іші, 21,3-ден аламыз 16,18-ді, сонда тең 4,15 болады. Келесі екінші амалы, бұл 7,12-ні, бөлеміз 4,15-ке. Сонда тең 1,6 болады. Келесі үшінші амал 1,9-ға
қосамыз 1.6-на, сонда тең 3.5 болады. Келесі 189-шы есеп, шеңберінің ұзындығы 84 сантиметр. Доңғалақ 35 айналым жасағанда баратын қашықтықты өтіп шығу үшін шеңберінің ұзындығы 98 сантиметр доңғалақ неше айналым жасайды? Бұл жерде пропорция арқылы, әрине бұл жерде кері пропорция арқылы шығаратын боламыз. Бұл жерде 84 сантиметрде 35 айналым. Ал 98 сантиметр 2 айналым. Енді 84-ті бөлеміз 98-ге. Сонда тең x бөлінген 35 болады міні кері пропорционал арқылы. Сонда x тең 84 көбейту 35 бөлеміз 98-ге. Енді бұл жердегі 84 пен 98-ді қысқартамын 7-тен тез, 84-ке 6-тан теді. Немесе, мына жерде осылай бөлейік. Одан кейін 35 пен 7-ні қысқартамыз, сол кезде 5 қалады. Келесі x тең сол кезде 30 қалады. Келесі екінші есеп бойынша радиусы 60 сантиметр бірінші доңғалақ 40 айналым жасағанда баратын қашықтықта екінші доңғалақ 48 айналым жасайды. Екінші доңғалақтың радиусының ұзындығы неше сантиметр? 60 сантиметрлік бұл жерде 40 айналым, ал x сантиметр бұл жерде 48 айналым. Енді мен 60-ты x-ға бөлемінде 48 бөлінген 40 деп жазамын. Сонда x тең 60-ты көбейтемін 40-қа, бөлемін 48-ге. Бұл жерде 40 пен 48-ді қысқартамыз. Немесе 48 пен 60-ты қысқартайық бірінші. Сол кезде 48-ге 4-тен 60-қа 5-тен теді. 40 пен 4-ті қысқартам 10-нан қалады. Сонда x-ымыз тең 50 сантиметр болады. Енді жауаптарын жазайық. Біріншісінің жауабы 30 айналым. Екіншісінің жауабы 50 сантиметр. Келесі 190-шы есеп. Практикалық жұмыс 1.19 суретте дөңгелектің радиусын өлшеп, оның ауданын табыңдар. АВСД квадратының қабырғасының ұзындығын өлшеп, оның ауданын табыңдар. Дөңгелектің боялған бөлігінің ауданын табыңдар. Яғни біз бұны линейка арқылы өлшеп, одан кейін есептерге жауап береміз. Мынау бірінші есеп бойынша бізде жауап. R тең 1.5 сантиметр болды. Енді бізге S1 табу керек, сонда PR квадрат формуласын қолданамыз. 3.14-ті көбейтеміз 1.5-тің квадратына, сонда тең 3.14 болады. Оған көбейтеміз 2.125-ті тең 7.065 болады және сантиметр квадратын жазамыз. Екінші бізде АВС квадратының қабырғасының ұзындығын өлшеп, оның ауданын табыңдар дейді. А тең бізде 2 сантиметр. Енді бұл жерде квадрат болған екен, 4 қабырғасы да бірдей. С 2, бұл А квадрат, тең 2-нің квадраты, тең 2-ге 2-ні көбейтеміз, сонда 4 сантиметр квадрат деген сөз. Енді бізде үшіншісі бұл дөңгелектің боялған бөлігінің ауданы дейді. Сонда біз С боялғанды тапсақ, С1-ден С2-ні алу керекпіз. Сонда 7.065-тен аламыз 4-ті. Сонда 3.065 сантиметр квадрат болады. Келесі 191-ші есеп. Дөңгелек шеңберінің 0.4-не тең, оның доғасының ұзындығы 37.68 сантиметр. Дөңгелектің диаметрі неше сантиметр? 0.4 садимізде оны 37.68 сантиметр дейміз. Енді осы бойынша С тең 37.68 сантиметрді
бөліп аламыз 0.4-ке. Сонда тең 94.2 сантиметр болады. Енді С-ның формуласы пи-ді квадрат деп жазамыз. Сол жерден дыны тауып аламыз. Сонда С-ға бөлеміз пи-ді. Бізде С тең 94.2 шықты сантиметр. Ал пи-ден 3.14 шығады. Енді бөлетін болсақ 30 сантиметр болады. Жауабы дөңгелектің диаметрі 30 сантиметр. Келесі 192-ші есеп. Бірде 20-ші суреттегі АВ тең 10 сантиметр, СД тең 2 сантиметр. Дөңгелектің боялған бөлігінің ауданын табыңдар дейді. Бұл жерде Д1 деп АВ-ны белгілейік, және ол бізде 10 сантиметрге тең болады. Енді СД тең 2 сантиметрге. Енді С3-ті табу керек, қанша сантиметр квадрат. Шешуі R1-ді табу үшін ол дегеніміз OV, R дегеніміз мен OV, немесе AO, екеу бір. Ол дегеніміз AV қабырғасын 2-ге бөлгенге тең, сонда ол диаметр неке бөлгенге тең деген сияқты ғой. Сонда тең 10 сантиметр болды АВ бізде, себебі АВ-ны берген бізде басында. 2-ке бөлсек 5 сантиметр шығады. Енді R2-ні табу үшін ОВ азайту СД тең, сонда ОВ бізде 5 сантиметр, ал одан аламыз тағы 2 сантиметрді, сонда тең бізде 3 сантиметр болады. Енді С1-ді табамыз. Пи R 1 квадрат болады. Енді 3.14 көбейту. Бізде R1 ол 5 сантиметр болды. Сонда 5-тің квадраты болады. 3.14 көбейту 25 тең 78.5 болады сантиметр квадрат. Келесі С2 тең пи R квадрат, бұл екіншісінікі. 3.14 көбейту 3-тің квадраты, сонда тең 3.14-ке көбейтеміз 9-ды, сонда тең 28.126 сантиметр квадрат. Ал С3-ді табу үшін С1-ден аламын С2-ні, сонда тең 78.5-тен сантиметр квадраттан аламыз 28.126 сантиметр квадратты, сонда тең 50.124 сантиметр квадрат болады. Міне сонда С3 бізде жауапы. Дөңгелектің боялған бөлігінің ауданы 50.124 сантиметр квадрат. Бұл дегеніміз міне мына жер ғой. Соның үш. Радиусы 10 сантиметр, шар көлемі қандай көптің ішіне сияды? R тең 10 сантиметр, D тең 2R, тең 2-ге көбейтеміз 10 сантиметрді, тең 20 сантиметр болады. Ал D-ны табу үшін тең AV, ал бұл СК-ға тең. Ал бізге А дегеніміз бұл Д, яғни ол тең 20 сантиметр. Енді бізге көлемді табу керек. Сонда ол А куб, сонда тең 20-ның кубы тең 20 көбейту 20 көбейту 20 тең 8000 сантиметр куб. Кубтың ішіне сияды. Жауабы
радиусы 10 сантиметр шар, көлемі 8000 сантиметр кубтың ішіне сияды. Келесі 194-ші есеп, 1-21-ші суреттегі квадраттың қабырғасы 10 сантиметр. Оның боялған бөлігінің ауданын табыңдар дейді. 194-ші есеп, бұл жерде А тең 10 сантиметр болып тұр. Енді мен квадраттың ауданын тауып алайын. Ол кезде С бір демізде А-ның квадраты болады. Сонда 10-ның квадраты бұл тең деген. Тең 100 сантиметр квадрат болады. Енді бізге R берілген, осы жерден R-ді, яғни ол 10 сантиметр болатын болса, жалпы мына жерге дейін ғой радиус, я, сонда мына жеріміз радиус болатын болса, ол жеріміз бізде 5 сантиметр деп аламыз. 5 сантиметр. Енді С2-ні табамыз, яғни бұл дегеніміз шеңбердің ауданы болып тұрады. Сонда шеңбер болғанда міне мына төртеуіндегі төрт жағын бір-біріне біріктіретін болсақ, бізде бір шеңбер шығады. Соны айтып тұрмыз. Сонда пи эр квадрат тең 3.14 көбейту 5-тің квадраты болады. Тең 3.14 көбейту 5-тің квадраты 25, тең 78.5 сантиметр квадрат болады. Енді сыны табу үшін С1-ден аламыз С2-ні. Тең 100 сантиметр квадраттан аламыз 78.5 сантиметр квадратты, сонда тең 21.5 сантиметр квадрат болады. Жауабы: боялған бөліктің ауданы 21.5 сантиметр квадрат. Келесі 195-ші есеп, поездың жылдамдығы 20 метр секунд, оның вагонының доңғалағы шеңберінің ұзындығы 2.4 метр. Вагонның доңғалақтары 3 минутта неше айналым жасайды? 195-ші есеп, V тең 20 метр секунд, T тең 3 минут. Сонда бұл секунд қайналдырамыз, 60 секундқа көбейтеміз, сонда тең 180 секунд болады. С тең 2.4 метр, N, яғни айналым санын табу керек. Шешуі, сын табу алайық бірінші, ол үшін V-ны T-ға көбейтеміз, 20-ны көбейтеміз 180 секундқа, сонда 3600 метр. Енді N-ді табу үшін 3600-ді бөлеміз 2.4-ке, тең 1500 айналым болады. Жауабы: вагонның доңғалақтары 3 минутта 1500 айналым жасайды. 1500 айналым жасайды. Келесі 196-ші есеп, 1-22-ші суретте цилиндр және оның жазбасы кескінделген. Цилиндрдің биіктігі 15 сантиметр, ал оның табанының радиусы 4 сантиметр. Цилиндрдің бүйір беті құрайтын А, В, С, Д тік төрт бұрышының периметрін табыңдар. H дегеніміз бұл биіктік, яғни А, В деген сөз, немесе С, Д деген сөз. Сонда ол бізде 15 сантиметр деп беріліп тұр, ал радиусы 4 сантиметр. Ал бізге табу керек АВСД периметрі қанша сантиметр. Шешуі, сының формуласын жазайын, 2πr. Сонда 2-ге көбейтеміз 3.14-ті, оған көбейтеміз 4-ті. Сонда тең 25.12 сантиметр болады. С тең В, С тең А, Д. Ал бұл тең 25.12 сантиметр. Енді периметрін табу керек. А
авасаданың периметрін табу керек. 15 болды. Оған қосамыз 25,12-ні және оны біз 2-ге көбейтеміз. Сонда тең 80,124 сантиметр. Жауабы периметрі 80,124 сантиметр. Келесі бізде 197-ші есеп 20 сантиметр кубтың ішін радиусы 2 сантиметр неше шармен толтыруға болады. 197-ші есеп радиусы 2 сантиметр. Ал Т тең 2 Р. Сонда біз 2-ні көбейтеміз радиусы 2 сантиметрге. Тең 4 сантиметр. 20-ні бөлеміз 4-ке. Сонда 5. Енді осы яғни көлемін табу үшін жалпы қанша шар сияды? Сонда біз 5 көбейту 5 көбейту 5 тең 125. Жауабы 125 шар мен толтыруға болады. 125 шар. Келесі бізде 198-ші есеп. Есептің берілгені жеңіл мәшиненің доңғалағының радиусы 37,5 сантиметр. Тас жолда жүріп бара жатқан жеңіл мәшиненің доңғалағы 1 минутта 400 айналым жасайды. Жеңіл мәшине сағатына неше километр жылдамдықпен жүріп барады? R тең 37,5 сантиметр. Т1 тең 1 минут. Н1 тең 400. Т2 тең 1 сағат. Тең 60 минут. Енді бізге В табу керек. Так, шешуі. С-ның формуласын жасайық. 2 пи р. Орына қоямыз. С тең 2 көбейту 3,14 көбейту 37,5 тең 235,5 сантиметр болады. Енді бізге С1-ді табу керек. Ол үшін N1-ді көбейтемін Т1-ге. Сонда оған көбейтемін С-ны. Сонда тең 400 көбейту 1 көбейту 235,5 сантиметр тең болады. 94,200 сантиметр деп жаза берек. Енді С2-ні табамыз. Ол үшін Т2-ні көбейтемін С1-ге. Сонда 60-ті көбейтеміз 94,200-ге. Тең болады. Бұл жерде 5 миллион 652 мың сантиметр. Ал оны біз километрмен жазсақ 56,152 километр. Енді В-ны табамыз. В-ны табу үшін С2-ні бөлеміз. С2-ні бөлеміз Т2-ге. Сонда тең 56,152-ні бөлеміз 1 сағатқа. Тең 56,152 километр сағат болады. Келесі 199-ші есеп. Автомобиль 2 километр 826 жол жүргенде, метр жол жүргенде, оның доңғалағы 1200 айналым жасады. Автомобильдің доңғалағының диаметрі неше? 199-ші есеп. С
тең 2 километр 826 метр. Бұл бізде 2826 метр болады. Сонда N бізде 1200. Ал D-ны бізге табу керек. Қанша метр? Шешуі. Сыны табу үшін S-ті бөлемін N-ға. Сонда 2826-ны метрді бөлеміз 1200-ге. Тең болады. 2,355 метр болады. Енді С-ның формуласы пи бөлінген D дегенде бар. Осы бойынша мен D-ның формуласын жазамын. С бөлінген пи болады. Сонда С бізде 2,355 болды. Оны бөлеміз пиге. 3,114-ге. Сонда тең 0,175 метр болады. Келесі бізде 200-ші есеп. Қабырғасы 20 сантиметр квадраттың ішінде салынған боялған фигураның ауданын табыңдар дейді. Бұл жерде А тең 20 сантиметр, яғни қабырғасы. Ал С, яғни аудан, квадраттың ауданын табу үшін А квадрат болады. Әрине, ол 20-ның квадраты тең 400 сантиметр квадрат болады. Енді А-ның формуласы бізде А жалпы Д-ға тең, ол дегеніміз 2 Р-ға тең деген сөз. Енді Р-ді табайық. Оны табу үшін мен 20-ны 2-ке бөле саламын. Сонда 10 сантиметр бізде радиусы болды. Енді С-ды табамыз. Бұл пи Р-дің квадраты. Сонда тең 3,114-ті көбейтемін 10-ның квадратына тең. Сонда 314 сантиметр квадрат шығады. Енді С боялған. С боялған. Бұл 4 сантиметрден, сантиметр квадраттан аламын 314 сантиметр квадратты. Тең 86 сантиметр квадрат. Ал енді С боялғанды табу үшін, анысы боялмаған ғой. Боялған деп жазып қойыппын. С боялмаған. Енді С боялғанды табу керек. Бұл 314 сантиметр квадраттан аламыз 86 сантиметр квадратты. Тең 288 сантиметр квадрат болды. Жауабы сонда. Боялған фигураның ауданы 228 сантиметр квадрат. Келесі 201-ші есеп. 1-де 24-ші суреттегі тік төрт бұрыштың ұзындығы 10 сантиметр, ені 5 сантиметр. Оның боялған бөлігінің ауданын табыңдар дейді. 201. А тең 10 сантиметр. В тең. Т ол. Және ол 5 сантиметрге тең. Енді С боялғанды табу керек. Қанша сантиметр квадрат? Шешуі. С1-ді табамыз. Ол А көбейту В. Яғни 10 сантиметрге көбейтеміз 5 сантиметрді. Тең 50 сантиметр квадрат болады. Келесі. Р-ді тауып алайық. Д бөлінген 2. Тең 5 сантиметрді бөлеміз 2-ге. Сонда тең 2,5 сантиметр болады. Енді С2-ні табайық. Пи Р квадрат болады. Тең 3,114 көбейту 2,5-тің квадраты тең. Сонда 19,625 сантиметр квадрат болады. Енді С боялғанды табайық. С1-ден аламыз, 2-ге көбейтеміз де С2-ні аламыз. Сонда тең 50 азайту 2-ге көбейтеміз 19,625-ті.
сонда тен 10.75 сантиметр квадрат болады. Жауабы боялған бөлігінің ауданы 10.75 сантиметр квадрат. Келесі бізде 200 екінші есеп. Бұл жерде сағат 2 сағат 25 минут уақытты көрсетіп тұр дейді. Мысалы суретін салып көрсетейік. Так, play sign. Міне, номері 202. Мысалы, мына жерге сағатты салайын. Бізде мына жерде 12 тұрады. Ал мына жерде примерно 2 тұрады. Мына жерде 1, 4, мына жерде 5, мына жерде 3, мына жерде 6, 9, 7, 8, 10, 11. Иә? Осылай тұрғызайық. 12 нәрде бір тұрсын. Енді бізге айтады. Сағаттың сағаттық тілі мен минуттық тілінің арасындағы бұрыш неше градус дейді. Нәрде негізі жалпы бізде шеңбердің іші 360 градус. 360-ты 12-ке бөліп тастайтын болсақ, 30 градустан дейді. Мына жері 30, мына жері 30 градус, мына жері 30 градус. Барлығы да 30 градустан тесілі. Енді бізде Т тең 2 сағат 25 минут екенде белгілі. А бізге табу керек қанша градус екендігін арасын альфан табамыз. Шешуі 360 градусты бөлеміз 12-ге. Сонда 30 градустан тез екен. Енді суретке байқап қарайтын болсаңыздар, жалпы біз былай сағат саламыз. Сағат 2 сағат 25 минут. 25 минутының мұнда кетіп атыр, міне. Сонда арасы. Мына жерден кішкене кетіп қалған, бірақ оны біз әлі нақты қанша екен білмейміз. Ол үшін 30-ды көбейтеміз. Енді 3-ке, иә, себебі 3-ке болып тұр ғой. Сонда тең 90 градус. Енді мен 30 градусты көбейтемін 25 бөлінген 60-қа. Себебі сонша кетіп қалды уже. Сонда ол 30 бен 60 қысқарады да 12.5 градус болады. Енді 90 градустан алып тастаймыз 12.5 градусты. Сонда тең 77.5 градус болады. Жауабы бұрышы 77.5 градус. Мына жерде кішкене түсініктірек қып жазайық. 25 бөлінген 60 градус. Және қысқарып кетеді. Келесі 203-ші есеп тиімді тәсілмен есептеңдер. Тиімді тәсіл есепті оңайлатып, тез шығарып тастау жолы. Сонда мына жерде бөлшектің бөліміне қараймыз. Бөлшектің бөлімінің барлығын біз 9-ға келтіріп алайық. Мысалға, үстінде 900, яғни 99.999, көбейтемін 55.555 бар, е? Енді бөлімін мен былай жазам. Бірінші 1-ге 8-ді қосып алам. Одан кейін 2-ге 7-ні қосып алам. Сосын 3-ке 6-ні қосам. Сосын 4-ке 5-ді қосам. Және соңында бізде не қалды? 9-ға 6 плюс 9-ді жазам. Енді бөлемін 77.777-ні 44.444-ке көбейтеміз, оны бөлеміз. Бұл жерде 7-ге келтіріп алам. 1-ге қосамын 6-ны. Қосамын 2-ге қосамын 5-ті. Қосамын 3-ке қосамын 4-ті. Қосамын 7-ні. Сонда тең, мына жерде 99.999-дан 55.515-тен мен 11.111-ді жақша сыртынан шығарам. Сол жерде жақшаның ішінде
9 көбейту 5 қалады. Бөлу. На жерде сонда 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9. Я мені шықты. Көбейту. На жерде біз жалпыны бөлініп тұрған кезде керісіншеге аудару керек бізе. Сонда 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7 болып жазылады. Оны мен бөлемін. Енді алымын жазамын. Бұл жерден де 11111-ді жақшан сыртын шығарамын да 7-ге көбейте салам 4-ті. Осы бойынша на жерде 111 мен 111-ді бір-бірмен қысқартам. Сол кезде 9 көбейту 5 қалады. Астыдан на жерде 9-дан 5-еу бар, я? 9-ға 5-ті көбейтем. Көбейту. 7-ге көбейтемін 4-ті. На жерге де 7-ге көбейтемін 4-ті. Бір-бірмен қысқарып кетіп атыр. Сонда тең 1 болады. Міне оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Менің сабағым ұнаса лайк басыңыздар. Каналымды жоғалтып алмас үшін тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.